Түркістан қаласында 13 миллион теңге қарызы бар көлік жүргізуші ұсталды. Жедел басқару орталығының қызметкерлері айыппұл төлеушіні бейне бақылау камералары арқылы анықтап, ақпаратты патрульдік полиция қызметкерлеріне сұнған. Нәтижесінде 2 сағат ішінде берешегі бар көлік жүргізушісі табылып, көлік айыптұраққа қойылды. Ал жедел басқару орталығының бұл өтінішті Сарыағаш ауданының жеке сот орындаушысы айтқан. Мамандар биыл әкімшілік айыппұлдар мен қарыздарда төлеуден жалтарған 20-ға жуық көлік тізгіндеушілерді анықтапты. Бұл бағыттағы жұмыс алдағы уақытта да жалғасын таппақ. Менің өндірісіндегі Түркістан қаласының тұрғын иелігіндегі автокөлікті ақылы автотұраққа қою бойынша қаулы шығарып, Түркістан полиция департаментінің жедел басқару орталығының басшысы Сәбитке кіріп, қаулыны орындау үшін беріп өтініш айттым. Қаулыға сәйкес борышкердің атына иеленіп жүрген автокөлік санаулы уақыттар ішінде автотұраққа қойылды. Атқарылған жұмыстар үшін үлкен рахмет айтамын.